Ал Алматыда мүмкіндігі шектеулі азаматтардың құқығын қорғауға бағытталған бірдей мүмкіндіктер жолы шарасы өтіп жатыр. Қалалық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша осы тексеру барысында көптеген құқық бұзушылық анықталған. Бейне материалға зер салайық. Алматыда мүгедектерге арналған тұраққа көлігін қойып кететіндер көбейіп кетті. Қалалық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің берген мәліметтеріне сүйенсек, биылдың өзінде 347 жүргізушіге хаттама толтырылып, 34 миллион 387 мың теңге көлемінде айыппұл салынған. Қаладағы мүгедектер қоғамының мамандары арнайы белгі қойылған тұрақтың тек қана жүріп тұруы қиын және қоларбамен жүретіндерге арналғанын көпшілік біле бермейді дейді. Менің ойымша кішкене мына баптың жол туралы заңның кішкене бір басқаша бір түсінігін беріп, сонсон редакциясын дұрыстаса кішкене. Ол да оқысаң кішкене бір жерін түсінікті, бір артында көрдіңіз ғой. Жаңағы мотоколяска анау дегеннен кейін, егер жаңағы мүгедек туралы знак болса деп. Көбісі соған мән береді жаңағы. А менде лул тұр ғой, мен соған құқығым бар дейді тұрады. Кейбір жүргізушілер тіпті мүгедек белгісіне мүлде назар аудармайтын көрінеді. Бұл жерге қоюға болмайды деген көлік тұрағының қызметкерлеріне қолын ала жүгіретіндер де бар екен. Айтам, оларға түсіндіріп, бұл жерге болмайды. Түсінік бар адам ладымызды неғы қойады. Түсінік жоқ адам мен қой береді. Өзім жауап беремін деп. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың еркін жүріп тұруына жағдай жасап, оларға қоғам болып қол ұшын беру керекпіз дейді құқық қорғау саласының мамандары. Жалпы азаматтардың барлығы тек полиция қызметкерлерімен және арнайы мемлекеттік органның өкілдері емес, жалпы қоғам болып мүмкіндіктері шектеулі жандардың құқықтарын біз барынша қадағалауымыз тиіс. Ол бірінші кезекте заңның орындалуын қамтамасыз етеді. Ал екіншіден бұл бір-бірімізге деген қарым-қатынасымыздың түзелуіне септігін тигізеді. Жүргізушілер болса, алып шаһарда кейінгі кезде тұрақ табудың өзі қиын екенін айтып қынжылады. Дүкенге немесе шұғыл шаруамен бір мекемеге аз уақыт кіріп шығу үшін көшені шырайын алып орын таба алмаған соң кез келген жерге көлігін тастап кетуге мәжбүр. Жандос Айтбайұлы, Қанат Қаматаев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.